Арма ардақта ғайын, хабарымызды Алматы студиясынан жалғастырамыз. Күндеріңізге сәттілік тілейміз. Бүгін біздің қонақжай студиямызға белгілі әнші Әлішер Каримов келіп отыр. Әлішерді қарсылайық. Ассаламу ғалекім. Қош келдіңіз таңшолпанға, Әлішер. Қайырлы таң. Құрметті көрермен, бірінші Әлішердің әнін тыңдап алайық. Одан кейін сұхбатпен бағдарламамызды жалғастырамыз. Бәрекелді, бәрекелді, құрметті көрермен, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері әнші ұлдарыңыз Әлішер Каримов сіздер үшін ән шырқады. Көп-көп рахмет. Қош келдіңіз тағы да. Рахмет. Көңіл күйіңіз, қал жағдайыңыз қалай? Жақсы бәрі. Осында келіп, бір ностальгияға беріліп, соңғы рет осы студияда 10 жыл бұрын. 10 жыл уақыт өтті Таңшолпанға келмегеніңізге. Бұдан былай енді жиі-жиі келіп тұрыңыз қонаққа. Шақырып тұрыңыздар. Шақырамыз міндетті түрде. Өйткені ерте тұрам мен. Тамаша. Айналдым деп аталатын ән, иә. Керемет туынды екен. Жақында ғана әлеуметтік желіде жалпы осы әннің жарыққа шыққан жариялап, тыңдармандарыңыздан сүйінші сұрадыңыз. Бұл әннің авторы өзіңіз ғой деймін мен білуімше. Өзім жаздым әуенін. Кейбір сөздерінде өзім жаздым. Өйткені сондай бір сезімде болғаннан кейін осы ән шықты. Жүрегімде. Сезімде дейсіз? Ғашық болдыңыз ба? Осы әнмен, иә, өз сезімімді білдірдім. Кімге? Оған. Айтпайсыз. Осы орайда жалпы тыңдармандарыңыздың тарапынан көп сұрақ туындап жатады. Әлішер Каримовтың бір басы қашан екеу болады деп жиі сұрайтын шығар. Ең жиі қойылатын сұрақ бар, сүйіктім бар. Бірақ тойға әлі уақыт, сәл уақыт бар.
Өйткені қазір бір жоспарлар бар, өнерге байланысты, сондықтан соларды білдіріп, тойдың жұмысына кірісеміз. Жақсы, сәттілік тілейміз. Рахмет. Өткен 2019 жыл сіз үшін табысты жылдардың бірі болды десек, артық айтқаныңыз болмас. Алматыда менің білуімше 4-ші рет, иә, Республика сарайында өзіңіздің жеке кешіңізді өткіздіңіз. Иә. Осы жалпы әрбір ән кеші әнші үшін бағындырылған жаңа бір белес екені белгілі. Бұл кешіңіз сізді қаншалықты шабыттандырды, жігерлендірді, рухтандырды? Енді жыл сайын біз шабыттанып, жігерленіп жүреміз, өйткені жыл сайын концерт. Алматыда қоймасам да, Астанада қоямыз. Астанада болмаса, Алматыда қоямыз, елді аралаймыз. Жыл сайын программа өзгеріп тұрады, өйткені өмір солай қалайтын болады. Орнында тұрмайды ғой, сондықтан әндер де жыл сайын альбомдар шығып жатады, сондықтан осы әндерді қалаларды аралап. Насихаттап жатырсыздар. Әрине көбісі қазақ тілінде. Сондай-ақ менің білуімше, сіз өзбек тілінде де әнді жарыққа шығарып жатырсыз, иә? 15 жылдан кейін алғашқы өзбек тілінде ән жинағым шығады осы жылы. Осы аптада Өзбекстанда алғашқы бейнебаяным ротацияға шығады. Алла қаласа. 5 күндік дүние деген ән, оның алғашқы версиясы қазақша болған, қазір 5 күндік дүние. Енді екі тіл ұқсас. Осы Өзбекстанда шығады. Ол жақтан шақыртулар, тапсырыстар, ұсыныстар көп болып жатыр ма? Ол жақта лицензия алдық. Жақында, өйткені лицензиясыз, ол жақта өнерді көрсетуге болмайды. Телевидение болсын, радио болсын, тойларға да лицензия керек. Сол бір категориясын алдық. Әзірінде бастаймыз жұмыс. Лицензия демекші, біздің елімізде де осындай жұмыстар қолға алынуы мүмкін деген сөздер айтылып жатады. Сіздің ойыңызша енді кәсіби әнші ретінде Қазақстанда қаншалықты қажет, қаншалықты осы жұмыстарды қолға алу керек деп ойлайсыз өзіңіз? Енді қазір интернет бар ғой. Телевидениеге шықпаса, интернетке шығады. Енді халық өзі таңдап алады. Кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс, кімнің өнері, енді халық үшін жасаймыз ғой. Сондықтан енді жай келген, қалай айтсам болады, өзі көрініп тұрады. Әртіс әнші қай уақытқа келді сахнаға. Жалпы лицензия болса да, болмаса да әнші танылуына болады дейсіз ғой, әрине, өткен қазір интернет бар. Сіздің әлеуметтік желіде тағы да бір бөліскен оқырмандарыңызбен бөліскен бір постыңызды ерекше атап өткім келеді. Өткен жылдың соңына қарай сіз Кореяға барып, омыртқама ота жасатып, операция жасатып қайттым дедіңіз. Бірақ менің білуімше, бұл операцияны жасағаныңызға 2 жылдай уақыт өтіп кеткен екен. Неліктен постты кеш жарияладыңыз? Өйткені бұл проблема көп адамдарда бар. Иә, сол мүмкін көбісі білмейді шығар, қай клиникаға жазу керек, қоңырау соғу керек. Осы проблемадан өткеннен кейін сонымен бөліскім келді. Папам қарсы болды, неге сізден өкінішпен... Неге өткендегі қиын шақтарды еске аласың деді? Иә, сол, жоқ, бөліскім келеді. Осы бір көмегім болсын. Қазір көбісі жазатмаған жеке парақшама, қайдан жасаттыңыз, қалай хабарласуға болады. Сон бәрі бөлісіп отырам мен. Омыртқаңыз қисайып кеткен екен. Қисайып кеткен, 50 градус қисайған. Бір күн ішінде мен бойым 6 сантиметрге өсті. Жақсы. Қазір енді денсаулығыңыз дұрыс қой? Көзімнен байқалып тұрсыз, жарқырап тұр. Жадырап жайнап тұрсыз. Ал әу баста не себеп болды? Мұндай дертке шалдығыңызға? Білмеймін. Әр қарай ол тек дұрыс отырмағаннан кейін білмеймін. Индивидуалдық бұл әр адамда. Жақсы, біз сізге мықты денсаулық тілейміз. Рахмет берік. Шабыт тілейміз. Рахмет. Таңғы уақытыңызды бөліп Таңшолпанға келіп тұрыңыз. Жақсы жаңалықтарыңызбен. Сөз соңында тыңдармандарыңызға, қысқадан ұзаққа таңғы тілегіңіз болса. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Тілейтінім елімізде бейбітшілік болсын, бірлік болсын, татулық болсын. Сіздермен осы студияда, концерттерде жиі кездесіп тұрайық. Жүректеріңізде әрқашанда жақсы әуендер болсын. Рахмет.
Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері әнші ұлдарыңыз Әлішер Каримов бізде қонақта болды. Бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Ақпараттық дәуір білім берудің жаңа жүйесін алып келді. Ол қашықтықтан оқыту немесе онлайн білім беру. Бұл оқушы мен ұстаздың сыныпта емес виртуалды әлемде жолығуы. Жай ғана жолып қана қоймай, білім беру заңдылықтарын сақтай отырып, ақпарат алмасуы. Қашықтықтан оқыту біз ойлағандай жаңа пайда болған әдіс емес, оның тарихы сонау 18-ші ғасырда жатыр. Ал онлайн білім берудің қандай артықшылықтары бар, біз одан не ұтамыз? Келесі бейне топтамада.